Столярова Лилия Викторовнаны бүгінгі 85 жылдық мерейтоймен құттықтап, бүгінгі осы университет қабырғасында 55 жылдан астам еңбек етті. Ол жылдар арасында проректор қызметін тәрбие жұмысы бойынша мықты. Өзінің сөзіне қарағанда, еңбек жолын майдандас соғыста болған жас жігіттермен бірге бастаған. Және де сол кезеңдегі олардың өмірге деген көзқарастары өмірлік тәжірибе ретінде болған екен. Және де сол кезеңдегі қызметте саясаттану бойынша, тарих, КПСС тарихы бойынша өте көптеген мықты тәлімгерлерді дайындады. Ол кісінің оқушылары мәжіліс депутаттары арасында бар. Және де осы университеттегі проректорлардың, Қолсейітов сияқты проректорлар осы кісінің ұстаздық қызметін өте жоғары бағалайтын. Мен өзімді осы кісіде магистратурада білім алдым. Философия пәнінен және де саясаттану пәнінен өте мықты оратор ретінде. Кез келген аудиторияны өзінің мәнерімен тілсілтідей тындырып, өзінің лекциялары өте жоғарғы деңгейде болатын. Біз енді ол кісінің тек қана денсаулық тілейміз, жоғары, мықты денсаулық тілейміз. Өзінің екі қызы Столярова Элеонора Олеговна және де Ресейде қызы профессор, история, тарих пәнінен. Және де немересі Америкада өте жоғары қызметте осы кісінің былайша айтқанда еңбегін ақтап жүр. Өйткені сол берген білім арқылы, ілім арқылы өмірге деген көзқарастары нығайып, жарқын болашақтарына жол сілтеді. Бүгін енді міне бәріміз Лилия Викторовнаның 85 жасына толуына келіп отырмыз. Соның ішінде өзім оқушылары бар. Бізде мысалы бірге жұмыс істеп келе жатып, ассамблеяның саласы бойынша. Енді біріншіден жаңа көп айтылып жатыр. Лилия Викторовнаның үлесі қосқан жаңғыз мына Қазақстанның, Шығыс Қазақстанның студенттері білім саласында емес. Мысалы бірінші конституцияны құрғанға, сол конституцияға барып, сол жақта бізге өзі бір үлкен лекция болған кезде сол кезде айтқан болатын, конституцияға сол самолетпен барып, сол конституцияны қалай болу керек екен, қандай неме жасау керек екен, соның бәрін Қазақстан тәуелсіздігіне үлкен қосқан кісі деп тануға болады. Екіншіден біздің ассамблеяның ғылыми тәжірибелік орталығының мүшесі болған өзі. Енді бірінші айтатын білімі, профессор болғаны, көп жұмыс істегені, енді оның бәрі әйгілікте жаңғыз мен ғана айта бермей, мен ойлаймын, оның бәрі біледі. Жақсы кісі. Қандай сұрақтармен, қандай бір мәселемен осы кісіге, осы ассамблея жағынан бізде осындай бір жиналыс өткізу керек, бізде осындай бір мәселе бар еді, соны қалай талқыласақ екен, қандай соның негізі бар екен деп соны еткен кезде ол кісі бәрін көмектесіп, айтып беріп, былай істеуіміз керек, былай істеуіміз керек деп, сонымен бірге ассамблеяда жүрген кісінің бірі. Сондықтан бүгін енді ол кісі 85-ке толып жатқан кезінде біз өзіміздің тілейтініміз ассамблея жағынан Қазақстан тәуелсіздігіне, Қазақстан көп ұлтты халқын тәуелсіздігі тату тәтті тұруына, Қазақстан негізін құруына, бір қазақтың мақалы бойынша терінің бір жақ шетін бірге илеп жүрген кісінің бірі болғанда, осы Лилия Викторовнаға денсаулық тілеп, ары қарай да 100-ге дейін жасай берсін. Осы кісінің істеген жұмысы, өздерінің шәкірттері одан ары қарай дамыта берсін деп соған тілек айтқым келеді.